Германияда тауарлы жүк пойызымен жол жүрмек болған 12 мигрант қолға түсті. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, Отарба Вероннан Мюнхенге бағыт алған. Арнайы құрылғымен тексерген кезде 7 ересек және 5 жас өспірімнің вагонға жасырынғаны анықталды. Ұсталғандардың Нигерия, Сомали және Кот-д'Ивуар азаматтары екені анықталды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, мұндай жағдай бірнеше мәрте болған. Африкалық мигранттардың дені Тунистен Сицилияға келеді. Одан Греция мен Крит аралдары арқылы Германияға асады екен. Біз тамыз айының басында 20 мигрантты ұстадық. Шілдеде олардың саны 100-ге жетті. Соңғы кезде олардың қатары көбейіп жатыр. Өйткені бірінші жарты жылдықта бар болғаны 20-сының ғана жолын бөгедік.